футболда 4 клан бар, Сол сұр костюмдердің дәуірі өтті деген сөз бе, әлде? Қаңтар оқиғасынан кейін біраз адамдар кетіп қалды ғой. Оның көкесі кетіп қалды. 1,5 миллиард бюджетпен бірінші лигада қалай бірінші премьер лигаға өте алмай қалды деген. Дәл қазіргі Шалекенов пен Ақтөбеде құлдырау басталады. Дәл осылай мен жауап беремін. Белгілі бір командалар бар, оны сіз де біліп отырсыз ғой, жаңағы. Өте анау жасап жүргендер ұят тірлік. Шыны керек, сұр костюмдегі адам жеңіп кетті қулықпен. Армысыздар, қымбатты көрермендер, U-Sports YouTube арнасында бізде кезекті шығарылым. Біз білесіздер, маусымның басын дәл осы Ырымбек мырзамен бастаған болатынбыз. Енді қазір Қазақстан чемпионаты өз мәресіне жетті. Көрдіңіздер, Қайрат 5 дүркін тарихында ел чемпионы атанып отыр. Бүгін сол финалдық ойын жайлы, шешуші ойын жайлы чемпиондық және бүкіл маусымға бір шағын қысқаша қорытынды жасайтын боламыз. Ырымбек мырза, қош келдіңіз. Өткен жол келген кезде енді бір қоңыр костюмнің әңгімесін айтқан болатынсыз. Сұр костюм. Сұр костюмнің, енді келесі қалай биылғы маусым енді көріңіз қалай біткен. Демек сол сұр костюмдердің дәуірі өтті деген сөз бе, әлде? Бедел азайды. Бедел азайды ма? Бедел азайды, ықпал азайды. Енді ол кісінің ықпалы негізі 2022 жыл қаңтар оқиғасынан кейін біраз адамдар кетіп қалды ғой. Оның көкесі кетіп қалды. Су басына кезінде су тамбайтын шатыры болып өте. Су өтті одан кейін. Президент әкімшілігінде отырды, оның басшысы мысалға ше, көкесі. 2022 жыл қаңтар оқиғасынан кейін бәрі кетіп қалды. Ол сұр костюмдегісінің өзі де кетіп қалды ғой негізінде. Қыркүйек айында бір келді ғой. Бәрі тынышталдау деген уақытта. Содан кейін келді, былықты бастап кетіп еді. Одан сосын футболға бізге жаңадан келген адамдар, енді қаңтар оқиғасынан кейін жаңа адам келді, бұрынғы адамдар тапсырып. Сол адамдар жаймендеп оның іс-әрекеттеріне, былықтарына деп айта берейікші енді. Соған қарсы әрекеттер жасай бастады. Омен шыны керек, сұр костюмдегі адам жеңіп кетті қулықпен. Қулықпен жеңіп кетті де, сол жаңа келген адамдардың орнына қайтадан жаңа адамдар келді. Бұл адамдар жылдың басынан бастап күресті бастап кетті. Көрдің ғой енді. Соңғы жағында жаймендеп шетелден төрешілердің келе бастаған, соның бір дәлелі, айғағы деп айтсақ болады. Әйтпесе бір ұятты жағдайларға дейін кетіп, шарасыздық жағдайларына дейін кетіп қалды. Министрге дейін жаңағындай хат жазғызып, жанкүйерлердің атынан тағы бірдеңе деп. Сондай бір яғни шарасыздық, яғни қолынан іс келмеу емес, шарасыз күйге түсіп қалды да. Енді ол кісінің дәуірі әлі өте қойған жоқ, бәрібір бар ғой енді Қазақстан ықпалы бар, көріп отырсыңдар, қалай біреулердің қызыл қағаз алып қалатын, біреулердің ауырып қалатыны, мысалға маусым бойы жаңағыдай 90 минут, 120 минут ойнап жүрген ойыншылардың ауырып қалатын неше түрлі жағдайлар болып жүрді ғой енді. Енді келесі жылы ондай жағдайлар биылдан да аз болады деп ойлаймын мен. Жақсы, енді кешегі чемпиондық ойынға оралайықшы. Ойын жүйесі тең аяқталды, бірақ Қайратқа тең нәтиже жеткілікті болған. Кешегі ойында Астананың жеңіп кететін бір мүмкіндігін қанша пайызға бағалайсыз? Мүмкіндік бар ма еді кеше жеңуге? Чемпион атануға? Негізі кеше Қайрат гол салғаннан кейін жемендеп нәтижеге ойнай бастады ғой. Сол негізі дұрыс емес болды деп ойлаймын. Жаман өкініп қалатын еді, ана жерде Томасов салып кеткенде мысалға ше. Салып кеткенде қатты өкініп қалатын еді. Сондықтан да енді өздері былайша айтқанда жолымыз болып кетті деп, фарт болып кетті деп ойлап отқан шығар енді. Құдай сақтады деп ше. Айтпағанда жерде Томасов салғанда өкініп қалатын еді ғой, басынан бастап жаңағыдай нәтиже ұстап ойнағанға. Шыны керек. Сондықтан да менің ойым енді екеуі де нәтижеге ойнады. Тек Астананың басынан бастап жағдайы қиын болды. Өйткені оларға жеңістен басқа ешқандай нәтиже керек емес болды. Сондықтан да бұл жерде ойын логикаға сай болды деп айтсақ болады. Бәріміз қандай ойын күттік, дәл сол ойынды алдық. Ең қызығы бұл жерде шетелдік төрешіні алып келгеннің де бір плюсын көріп отырмын. Ойында динамика болды, жылдамдық болды. Екі командада барлық мықты жақтарын көрсете білді деп ойлаймын мен. Әрине ол ойында мысалға айталық бір мынандай жағдай болсын делік, екеуіне де жеңіс керек болсын мысалға ше. Екеуіне де жеңіс керек болсын. Екеуі де екінші орында тұрып, мысалға екеуіне де жеңіс керек болған болса мысалға ше.
ол кезде біз басқаша ойын көретін едік шыны керек. Сондықтан да кейбір жанкүйерлер мысалға ойын ұнамады деп жатыр ғой, енді жаңағыдай қызық емес болды. Енді бірақ нәтиже керек болды. Қайратқа нәтиже керек болды. Ал Астана енді барынша шабуылдады, бірақ қолынан келгенше. Ал енді Қайрат енді чемпиондықты алуын алды, чемпиондар лигасында өнер көрсетіп жатыр, келесі жыл тағы да іріктеуге қатысады. Осының барлығы бір клубқа ауыр жүк болып кетпей ме? Ертең мысалға командалар кеше ұшып кетті, ойыншылар жан жаққа үйлеріне қайтып кетті. Енді қазір жетіп алған шығар, Бразилияға да жетіп алатын уақыт болды қазір. Барлығы демалысқа кеткен кезде Қайрат әлі қаңтардың соңына дейін ойнайды. Одан кейін жаңағы УТС оқу жаттығу жиындары басталады. Оның өзін жаңағы ақпан және наурыз айларында осы жолы чемпионат ерте басталады деп жатыр. Сонда бір ай ғана уақыты бар ғой, енді Қайраттың нақты толық бір ай ғана уақыты бар. Ойыншылар дем алмай ма бұл кезде? Қалай жаттығу жасайды деген сияқты. Келесі маусымға демек Қайрат әлсіреу мүмкін ғой? Келесі маусымға енді былай айтайын, сен жеңіске жеткен сайын сенде қосымша күш пайда болады, менің ойымша. Бір жағынан олар былайша айтқанда қазірдің өзінде оны ойластырып қойған шығар деп ойлаймын. Яғни демалыс пен жаттығу комбинациясын ше. Сондықтан да олар енді қалған ойындарын, чемпиондар лигасында қалған ойындарын өздерінің рахатына ойнайтын болады, тәжірибе алу үшін ойнайтын болады, өздерінің ойыншыларын ашу үшін ойнайтын болады. Мен ойламаймын ол жерде бір қатты бір нәтижеге неге ұмтылады деп. Шыны керек. Бізде жаңағыдай бір ұсыныстар түсіп жатыр, жаңағыдай чемпионатты қысқа неге ауыстырайық деген сияқты. 2 маусымға бөліп. Оның өзіне де ерте, ол үшін бізде тұрақты түрде бірнеше клубымыз жаңағыдай Ресейде де үлкен тақырып болды ғой осы. Олар осы қазір көктемнен бастап, күзден бастап көктемде аяқтап жүр ғой, европалық неге форматқа өтті ғой. Ол үшін біздің жағдайымыз жоқ қой негізі. Стадион жоқ, Астана арена ғана ғой, тобыл бар бұл. Бізде тіпті жазда ойнайтын да стадион жоқ қой, тіпті көктемде айтпағанда ше. Көктем мен күзде кеше мысалға Семейдегі стадионның алаңның сапасын көрдің ғой мысалға. Шөп сарғайып кеткен, оны сен қанша күтсең де ол бәрібір келмейді. Сондықтан да біз әзірге алдағы 5 жыл бойы бұл тақырып қозғалмайды деп ойлаймын мен. Бір клуб үшін біз ондай жүйеге өтуге әлі дайын емеспіз. Жаңағыдай бізде былайша айтқанда сен сұрағыңа жауап беретін болсақ, амал жоқ. Бар жағдайымызбен амалдаймыз. Дәл осылай айтуға болады негізі. Бізде андай екен, жапондықтар таңғалады екен де, қытайлар біздің жаңағы балалар демалады ғой, 3 ай демалады ғой. Жазғы каникулда демалса, сол 3 ай деген ойбай мынау қалай масқара ғой, көп деп же. Және дәл солай бізге Еуропаның жаңағы сарапшылары да жаңағы Еуропаның футбол маңайында жүрген кісілер айтады екен, қалай 2,5-3 ай демалуға болады футболшылар деп. Ол кезде олар бітті семірді ғой, бұл қаншама салмақ жинап алады ғой деп. Мүмкін осылай қысқарту керек шығар, сондай жүйеге өтсем. Чемпионатты бәлкім, бірақ енді ақпанда мүмкін емес нәрсе ғой, бастау дейтін. Бір қалада өткізетін болсақ, бір қалада өткізсе, екі қалада. Тіпті сен екі қалада, біздерде тек біздің жолдарымыз да керемет емес, қыстың күні сен автобустен былай да былай жүрсің, тайып кетуі мүмкін деген сияқты. Мысалға жолдарымыз кішкентай, Европадағыдай емес, бір асты жылынып сөйтіп қарын тазалап жол мұзын ойып отқан ешкім жоқ қой. Қиын ғой, ол қаупі көп қой оның. Сондықтан да бізге енді дәл қазіргі өзіміздің жағдайымызда осы. Мысалы біз Европадағы елдер кішкентай, бір-бірлерін автобусқа отырып алады да 2 сағаттан кейін бара салады мысалға. Лондонның өзінде 5 команда бар мысалға ше. Жарты премьер-лига. Сондықтан да біз ондайға жалпы дайын емеспіз. Территориямыз да дайын емес, жағдайымыз да дайын емес, инфрақұрылым да дайын емес, ештеңе дайын емес былайша айтқанда. Кеше Бабаян айтып жатыр, біз жаңағы чемпионаттың ерте аяқталып қалғаны, ерте аяқталмағанда қайтеді, тіпті біз қараша айына дейін баратын болса, тіпті Шымкентте де қар жауып кетеді ғой. Суық кеше өткен Павловтың ойынына бардық қой, Алматының орталық стадионында отыру мүмкін емес негізі. Сен бір жағынан енді осындай жағдайға алып келді. Амал жоқтықтан былайша айтқанда ше, біздің чемпионатымыз, біздің футболымыз жыл сайын әйтеуір эксперимент жасап жатыр, жыл сайын. Биылғысы енді жаман емес деп ойлаймын енді. Ал енді Елімай, Семей жұртшылығын құттықтаймыз. Семей халқын, Абай елін тарихында бірінші рет енді Еврокубоктық ойындарға жолдама алып отыр.
Елімай келесі жыл күшейе ма, қалай ойлайсыз? Елімай келесі Әкім қолдау көрсетіп отыр екен. келесі жыл чемпион болады ғой, Солай ойлайсыз ба? үлкен фаворит деп ойлаймын. Енді олар өйткені қалай олар бірінші лигадан шыққан бойдан бастап айтып келе жатыр ғой, біз чемпион боламыз. 2 жыл қатарынан осындай алдарына. Негізі былтыр да мүмкіндіктер болды Еврокубокта ойнайтын, жалпы былтыр енді чемпионаттың соңғы жағында оларда ресурс жетпей қалды негізі, жаңағы футболшылары нелері. Сосын биыл одан сабақ алып, жаздың терезесінің уақытында жақсылап күшейіп алды. Яғни олар сабақ алып жұмыс істеп жатыр да. Яғни Ақтөбенің керісінше жұмыстарын істеп жатыр. Мысалға Ақтөбеде керісінше жыл сайын құлдырап баратса, клуб, бұлар жыл сайын күшейіп келе жатыр. Келесі жылы мен ойлаймын енді үлкен фаворит деп ойлаймын чемпиондыққа. Осы құрамын олар сақтап қалады. Және олар Еврокубокқа қатысатын болғасын, оларға жақсы футболшыларды тарту оңайырақ болады. Әкімнің қолдауы бар, басқаның қолдауы бар. Сондықтан да мен ойлаймын келесі жыл. Енді мен ойламаймын келесі жыл Елімай ала сала бір неден өтіп кетеді деп. Топтық кезеңге шығып кете қояды деп. Енді ойнауының өзі тарихи нәтиже. Енді ойнауының өзі тарихи нәтиже. Екіншіден оларда деген дым коэффициент жоқ, не жоқ қой енді былайша айтқанда. Оларға бірден басынан бастап қиын қарсыластар түсе бастайды. Сондықтан да олар енді бір кішкентай қуаныш жасап, келесі жыл чемпиондыққа мақсат қояды деп ойлаймын мен. Өйткені биыл енді мен Қайратты қатты мақтағым келіп отыр. Қайрат Боранбаевты әсіресе. Былтыр Қайрат Боранбаев чемпион болғаннан кейін оған бір журналист провокациялық сұрақ қойды. Келесі жыл чемпиондар лигасында ойнайсыңдар. Былтыр мысалға Астана чемпионатқа 2-ші құрам шығарып, неге Еврокубокқа 2-ші құрам шығарып сөйтіп жүрді ғой. Екі фронтта шашылып қалмайсыңдар ма? Қалмайны, сол кезде айтты. Жоқ деді, біз чемпионатта да недеде Европада да бір құраммен, негізгі құраммен ойнаймыз, олай жасамаймыз деген кезде Астананың жанкүйерлері біраз шулаған, ренжіген, көреміз депші. Бірақ сөйтіп ойнап шықты ғой биыл. Негізгі құраммен Финляндияға барады, негізгі құрам 3 күннен кейін келеді, тобылды болады негізгі құраммен. Шашап тұрса да, мысалға, Елімаймен ұтылып қалды ғой, 3-2. Сол кезде, мысалға, 2-ші құрам шығара салуға болатын еді, өйткені маңызды ойын, мысалға, Селтикпен. Бірақ ештеңеге қараған жоқ, барды. Тек жалғыз 2-ші құрам шығарған енді Тұранмен матчта ғой, бірақ енді түсінікті ғой, Тұран ол кезде әлсіз уақыты ғой. Сондықтан да мен ойлаймын, келесі жылы енді Қайратқа қиынырақ болады деп ойлаймын, чемпион болу. Өте қиын болады. Биыл енді оларда жалғыз бәсекелес негізі Астана болды ғой, сөздің шыны керек енді. Тобыл қанша деген ондай үлкен жаңағыдай ойыншылар, ол үшін сенің бірнеше құрамың болу керек, 2-3 құрамың болу керек, Тобылда ондай жоқ деген сияқты да. Сондықтан да басты конкуренті, басты бәсекелес олардың Астана болды. Сонда сіздің ойыңызша келесі жылы Елімай күшейеді, ол өзімен өзі белгілі ғой енді. Еврокубок болғаннан кейін, алғашқы ойын болғаннан кейін кім болсын жақсы нәтиже көрсеткісі келеді. Жаңа өзіңіз айтқандай чемпионат бар. Қайрат өзімен өзі түсінікті. Мүмкін жұлдызды трансфер жасау мүмкін деп жатыр. Қазір түрлі ақпараттар шығып жатыр. Енді ол жақсы ойыншылар алатын белгілі, енді класс жоғары. Ал Астана ше, ол жер тағы да Астанаға айланып келдік. Астана құрамы әлсірей ме, әлде сақтап қалыла ма деген? Ықпал азаяды, ықпал. Сұр костюмдегісінің ықпал азаяды. Деген сол сұр костюмдегі адам жақсы трансферді жасай ала ма әлде? Жоқ, біздерде мысалға трансферге де байланысты емес қой. Биыл мысалға Астананың былай құрамы да мықты ғой негізінде ше. Неге сол мықты құраммен алып Оқжетпесті алып барып ұта салмады деймін да. Пенальтисіз, дымсыз. Неге оған Астанаға қарсы кейбір ойыншылар шықпай қалады мысалға ше? Неге олай істейді? Яғни біздің чемпионатта сен қанша жерде мықты ойыншыны алып келе бер, иә? Жұлдызды ойыншылар, жоқ, ода емес мәселе. Оның деңгейі Көкшетауға барған кезде түсіп кетеді, өйткені көңіл күй болмайды, ана стадионды көреді, мысалы, Көкшетау емес деп Атырауға бар, мысалға, күн ыстықта ол өзінің мықты тұстарын көрсете алмайды, шеберлігін. Қанша жерде мықты ойыншы алып келсең де. Өйткені алаң нашар, өйткені біздің стадион ондай әдемі емес, жаңағыдай үлкен бір мотивациясы да болмайды да, енді мысалға анау мықты ойыншының бар келіп көрсететін. Мен түсінер едім, бір әдемі стадионда, мысалға Түркістан арена сияқты, жаңағы Қызылордадағыдай әдемі стадионда адамдар толып отырып, кәдімгі жан-жақтан медиа, фотографтар суретке түсіріп, жаңағыдай мобилографтар кәдімгі мейрам болып жатса, кәдімгі футболдың иісі сезіліп тұрса, онда басқа әңгіме. Ол кезде айтуға болады, мықты футболшы келіп бізде мықты жақтарын көрсете алады деп.
қалай көрсетесің сен мысалға үстіңде мысалға бір жаққа барасың қар жауып тұрады, бір жаққа барасың жаңбыр жауып тұрады, иә, көктемнің уақытында сондай ғой. Бір жаққа барасың күн жанып тұр, саған демала алмай жатсың, жаңағы жасанды алаңның пластиктің иісі мұрныңды жарып барады, төбеңнен жаңағы күн тесіп баратыр. Ол бәрібір оның деңгейін көрсете алмайды, ол мықты деңгейін. Сондықтан да бұл үлкен бір аргумент, шешуші аргумент деп айтпас едім да, иә, үлкен аргумент, бірақ қанша жерде сенің құрамың мықты болса, да, әйтпесе сол Қайраттың өзі де Қызылжарда, Петропавлда, мысалға Көкшетауды әрең алды ғой, мысалға, ұпайды. Иә? Сондықтан да бұл айталық сенің сұрағыңа жаңағы енді жауап беріп отқанда үлкен бір аргумент емес деп ойлаймын. Жақсы, енді премьер-лигаға қайтадан оралған клубтарды айтайық. Ол Каспий, сосын Ертіс, сосын Алтай. Алтай не істеп жүр деген сұрақ көп болды негізі көрермендерде. Алтай ұлытау сияқты болады ғой енді, шамамен, иә. Сен де енді сол жақтың адамысың ғой енді. Мүмкін енді, иә. Оларға енді барлық қаражат, барлық назардың бәрі Елімайға аударылатын болады. Солай ғой? Енді екі облыс қой, енді мүмкін бір қаржы, жақсы бір қаржы бөліп қалатын шығар. Бірақ енді Алтай енді қиындау негізі. Ал Ертіс пен Каспийге не айта аласыз? Енді мен ойлаймын, Каспий әйтеуір енді қатты бір аутсайдер бола қоймайтын шығар деп ойлаймын. Қазіргінің өзінде де құрамы жаман емес қой, олар бірінші лигада шыны керек премьер-лиганың командасы сияқты өнер көрсетті ғой, бәрін ұтты, оңды солды. Қажетті есеппен ұтқысы келсе, гол салғысы келсе, гол салды. Мен ойындарын көрдім, Каспийдің біраз ойынын көрдім да. Андай ойнағысы келсе ойнайды да, гол салып тастайды қажетті уақытында. Сондайда ұтылып, 2-0 болып ұтылып жатса да, 3-0 болып ұтылып жатса да, оларға бәрібір де қиналмайды шығады да, ұта салады, мысалы екінші таймда. Сондай, яғни еркін ойнады олардың құрамы, шыны керек. Олай премьер-лигада ойнаған ойыншылар ойнады. Енді Айтана бар, мысалға Дамир Марат Ахмет, жаңағы Павлодардың несі жігіті, шабуылшы, атын ұмытып қалдым. Сол жігіт бар. Яғни олардың Ерке Нұрғалиевтер ойнады. Иә, мысалға бапкердің өзі де мысалға тәжірибелі. Сондықтан да мен ойлаймын, Каспий келесі жылы бір сенсация болмаса да, әйтеуір бір енді бір жағынан неге де байланысты. Маңғыстау облысының әкімдігі қандай көзқарас, Құдай біледі, 5 миллиард теңге бөле салса. Төрттікке таласып жүрсе, үздік. Иә, сондықтан да қызық болады. Енді Алтайды мен мысалға мен сенбеймін. Олар соңғы орынмен бастап, соңғы орынмен аяқтайтын сияқты болып көрінеді, маған шыны керек. Шыққан өзі жетістік қой, енді құрылғалы 2016 жыл құрылды, содан енді шығып тұр, енді араға 10 жыл салып қой енді. Ертісті өзіңіз білесіз, қандай адамдар алып шыққан, кімдер отырған, құрамын жасақтаған, структураны қабылдайтын адамдар. Биылғы жылы сол Ордабасының жетістігін қайталай ала ма? Чемпион болмаса да бір үздікке барады деп ойлаймын. Бестікке болсын. Үздікке өйткені ол жақта жалпы қара, бізде неше 4 футболда 4 клан бар, иә? Біреу Астанада, біреу Семейде, біреу Алматыда, біреу Шымкентте, иә? Солай деп айтады, мен білмеймін, иә. Сол 4 кланның біреуі қазір Ертісті өздерінің қолына алып отыр. Иә? Сондықтан да мен келесі жылы Ертіс біраз жерге дейін барады деп ойлаймын. Яғни олардың админресурсы да, яғни ойыншылармен келісу, иә? Бұл жерде мен админресурс деп ойыншылармен келісуді айтып отырмын. Яғни бір клубта ойнап жүрген ойыншыны оп-оңай өздерінің тарапына тартып ала алады оп-оңай. Келісу деген трансфер кезінде келісу ме, жоқ былай? Иә, ойын кезінде, трансфер кезінде, иә. Яғни олар жақсы команда жинай алады. Бірінші лиганың өзіне мысалға Арман Кеңесов алып кеткеннің өзі қалай тұрды, мысалға ше? Еңсебаевтан Валидолидтен әкеп алды так. Иә, сондықтан да мен ойлаймын, мен Ертіс келесі жылы біраз шулатады деп. Бірақ үштікке кіре ала ма? Ол үлкен сұрақ. Мүмкін бар күшін кубокке де салуы мүмкін деген сияқты. Әйтпесе келесі жылы кешірерсіздер, үштікке таласынатын клубтар жетеді бізде. Астана, Қайрат, Елімай, Ақтөбе, Тобыл. Оның қасында Ертіс келіп қосылатын болса қабаттасып. Қой, жеңіс келесі жылда біраз мақсат қойып қойған шығар алдына. Биылдыққа жаман ойнаған жоқ қой. Сондықтан да келесі жылғы чемпионат бізде жалпы байқайсың ба, жыл сайын чемпионат былай қызығырақ болып келе жатыр, иә, интрига бар әйтеуір, бұрынғыдай емес. Сосын жаймендеп тазаланып келе жатыр. Бұрындар енді былықтың былығы көбейіп
Жыл сайын сондай болатын еді. Биыл енді бір қатты бір ашуланып, қапаланып, жынданатындай бір нелер былықтар бола қойған да жоқ қой енді. Болды енді ұсақ түйектер нелер дегенмен де былай жылды былай қорытындылайтын болсақ, жаман өткен жоқ деп айтар едім мен негізі. Жақсы еді, 3 команданың сол жаңағы Ертіс пен Ақта Каспийге сенім артасыз, ал Алтай сол соңғы орындарда жүруі мүмкін деген пікірдесіз. Енді жақсы, енді тағы да бір бірінші лигада шу болып жатқан бір жағдай бар. 1,5 миллиард бюджетпен бірінші лигада қалай бірінші премьер лигаға өте алмай қалды деген іргемізде тұрған қарағандылық Шахтер. Негізі үшінші орын алуға негізі алу керек еді деген не ғой енді, негізі алу керек еді ғой, келу керек еді болатын. Неге олай болып қалды, қалай ойлайсыз? Енді білмеймін, енді оларды тоқырау өздері қаламады ма әлде? Қаламады деп енді айтпайсың ғой енді. Қанша дегенмен футболшылардың бәрі жеңгісі келеді ғой. Оларда тоқырау жаздан бастап басталды ғой. Сол кезде ең бірінші белгілері басталған кезде Шахтер нәтиже шығару керек еді да, жазда күшею керек еді. Сен мына жақта көріп жатсың, Ертіс күшейіп жатқанын. Ол кезде белгісіз болды, тек қана 2 команда шығатын болды иә, мысалға. Соңғы жағына келіп қой 3 команда шығатын белгілі болғаны. 2 команда шығатын белгі сен көріп тұрсың, Каспий жеткізбей бара жатыр. Ешкім олар бірінші орын алатынына жаздан бастап ешкімнің күмәні болмаған негізінде ше. Ертісте бір ортада жүрді да, бұлар жайбарақат жүрді, ойлады ау деймін бірінші орынды жақсы Каспий ала қойсын, екінші орынмен біз шығармыз бірдеңе қылып деп ше. Сөйтіп ойлады. Ар жағынан келді, Алтай қосылып кетті. Шамалап бір жайбарақаттанып қалды ау деп ойлаймын мен негізі. Сосын бір Қарағандының бір жігіт айтқан, сенің жұмыстасың, әріптесің, Қарағандыда басшылардың араласында жаңағыдай бір қазанға бастар симей жатыр деген. Алауыздық бар деп естігем мен. Интрига жүріп жатыр ол жақта да бір тип. Сол енді бірінші лигада көп ақпарат жоқ қой. Жабық өте ба? Не істегісі келсе де өздері біледі ғой. Ана жерде көріп отырсың, біреу 2-0 ұтып жатады, екіншіден 7-2 3-те сосын жаңағыдай мына біздерде келісілген матчтарда 4-ші орында тұрып дейді ғой әлем бойынша. Сол 90% сол бірінші лигада өтеді. Биыл негізі күмәнді ойындар өте көп болды. Өте бұрындар көп болатын, енді тоқтамайды ғой, бірақ биыл өте көп. Белгілі бір командалар бар, оны сіз де біліп отырсыз ғой, жаңағы. Өте анау енді жасап жүргендер ұят тірлік. Бірінші лига сол тексермей ма солар негізі? Тексеруге бізде премьер лиганың өзіне әлі келмей жатыр, қауқары жетпей жатыр. Сонда ана жақтағылар енді ойына келгенін істейді деген сөз ғой, бірінші лига. Істегісі келсе соны істейді ғой. Не істейді енді басқа? Ол жақта мысалға футболшылардың айлығы 200 мың теңге. Иә, мысалы 300 мың теңге. Сен 200-300 мың теңгеге өмір сүру қиын ғой негізінде. Өмір сүру қиын. Сондықтан да мен ойлаймын, ойыншылардың өздері келседі. Сондықтан егер тексеретін болса, білмеймін енді қалай болатын. Бірінші лига енді баяғыдан бері солай жаңағы ешкім оған назар аудармайды, ешкім мән бермейді, ешкім ол бірінші лига туралы айтпайды, жазбайды. Солай келатыр ғой, тек бірінші біздің премьер лигада мысалға премьер лиганың өзінде тек қана жаңағыдай біз жүлдегерлер туралы, үлкен командалар туралы көп айтамыз ғой. Біз аутсайдерлер соңғы жағында туралы командалар туралы ештеңе айтпаймыз. Маған жазатын еді бір кездері, Жетісу туралы неге айтпайсыңдар, Атырау туралы неге айтпайсың? Қалай Жетісу? Не айтасың мысалға енді жабық. Сен бірдеңе айту үшін сол Талдықорғанда біреу шығып барып интервью алу керек, сен ол интервью ана адамдар, футболистер жауап беру керек, нелер жауап беру керек, толып шығып ату керек та, толып шығып ату керек. Онда не жоқ, сен аналитика жасап, бір сөзіне бір-біріне байланыстырайын десең, қалай істейсің сен оны? Рас, Жетісу туралы негізі мүлдем ақпарат жоқ қой, негізі өте жабық команда. Ұлытау туралы, тіпті Ордабасы туралы да көп ақпарат жоқ қой, шыны керек. Сол Ордабасын айтайықшы, көрдіңіз кеше Ақтөбемен болған ойында. Бір кубокта енді жалғыз мүмкіндік еді ғой, сол мүмкін бір жағынан шықпай қалғанда дұрыс деген жанкүйерлердің жаңағы ренжіп қалған, әбден көңілі қалған. Келесі маусымда қалай өнер көрсетуі мүмкін? Негізі аутсайдерлер тізіміне енеді деген бір ақпараттар бар. Мен қалай айтсам болады, келесі жылы үштікке үміткерлер өте көп. Егер Ақтөбе сияқты, Ордабасы сияқты командалар үштікке деген мақсатты қоятын болса, чемпиондық демеймін, жүлдеге іліну деген сияқты, кубок алу деген сияқты мақсат қоятын болса, онда осы бастан бастап құрамын күшейтіп, барлық жағдайды осы бастан қамдана беру керек.
Ал егер әлі мысалға біз Ордабасы туралы, Ақтөбе туралы, біз болашағы туралы клубтың біз ақпарат жоқ. Шалекенов отыра ма, отырмай ма, жаңа кімнің Ордабасының басшысы кім еді? Асхат Сейсенбек, иә. Ол Сейсенбек қала ма, қалмай ма, бас бапкер қалады деген ақпарат шықты, иә, шатаспасам. Яғни осындай мәселелер осы бастан шешілмесе, келесі жылы қиындау болады. Ақтөбеге де, Ордабасыға да қиын болады. Шауып келіп сен ол болмайды да, осы бастан талқылану керек. Өткен келесі жылдың бюджеті кез келген мемлекеттік неде осы бастан талқыланады. Біз не істейміз келесі жылы? Бүйтеміз, міне 3-ші орынға таласамыз, 2-ші орын, чемпиондыққа таласамыз. Соған қарай ақша бөліну керек, қаражат бөліну керек. Жаңағыдай жоспарлар құрыла бастау керек. Ал біз келдік, жылдың басында әкім жаңағы ұйқыдан тұрады да, жақсы түс көріп, мә сендерге 7 миллиард теңге ал, давай чемпион болыңдар десе, олай болмайды да, жүйелі түрде болу керек. Өйткені бізде шынын айту керек, бізде сапалы менеджменті бар клубтар көбейіп келе жатыр. Ол Қайраттан бөлек Астанада, Елімайдада мысалға сапалы менеджмент. Сондықтан да бұл тек қана футболшылар емес, басқа да жұмыстар көп. Айналасындағы жұмыстар. Кеше тағы бір жадағы жүрегім ауырған, енді өзім бір түрлі оқыпқан, кеше Ақтөбе Ордабасы ойынында біраз жанкүйерлер келмеді ғой негізі ойынға. Бұрын бірінші лигада қолдап жүретін жанкүйерлер кеше енді өкпе реніш қара қазандай, бұған тікелей енді себепкер бұл клуб басшылығы екені анық қой. Енді кешеде біраз қарсылықтар болды, біраз видеоларда жіберіп жатыр деген сияқты. Бұлай жалғаса беретін болса, сол басшылық отыра беретін болса, демек жылдан жылға жағдай нашарлай береді деген сөз ғой бұл Ақтөбенің. Мен саған қызға айтайын, Шалекенов отыратын болса, келесі жылға қалатын болса, бұл 2016 жылы басталды ғой Ақтөбенің құлдырауы. Бірінші лигаға дейін кетіп қалатын кездер. 3 жылдан кейін кетті ғой, 19 жыл. Сол жағдай қайталана бастайды. Өйткені келесі жылы Ақтөбе Еврокубқа қатыспайды. Яғни оның белді деген ойыншылары қалмайды. Қазақстандық әсіресе. Ол белгілі, қазірден уже белгілі. Әңгімелер шығып жатыр. Кейбір легионерлер кетеді деген әңгімелер шығып жатыр. Негізі мен ойламаймын Ақтөбенің легионерлері нашар деп. Легионерлері жақсы. Олармен жұмыс жасай білетін дұрыс бапкер, басынан бастап тәжірибелі. Мысалға әкелді Леоновты келіп отырысып қойды. Мысалға Леонов деген ол кім? Ол Леонов ертең ол Украинаға барды да сұхбат берді. Мен үлкен тәжірибе алдым дейді да Ақтөбе. Яғни оның үлкен клубы сол Ақтөбе. Өзің ойлап қарайыншы деген. Кім дегенің жаңа одан кейін кім болып еді, Құдай. Одан кейін жаңа көмекшісі болды ғой. Ұмытып қалдық. Атын ұмытып қалдық қой, есте қалмаған сонша. Неше бапкер ауыстырды да. Иә, оның тіпті ол Левчук. Беларусьте ол бір клубтардың ассистенті болып жүрген адам ғой негізі бапкерлердің. Сондай адамды мен бұл енді тіке Шалекеновтің тәжірибесіздігі. Мысалға мен кеше бір агенттерге айтам, сөйлесем ғой, жаңа бір агентпен сөйлестім, сол кезде айтады. Мен айтып едім ғой, жаңа неге кімді Оразовпен кім қатты келгісі келген ғой, жаңа Кенжебек Ақтөбеге ше. Хабарласпай қойды дейді. Ұсындық дейді. Ұсындық, хабарласпай қойды өздері. Иә, артынан хабарласамыз деп қалып. Елімай алып кетті. Елімай алып кетті, шауып кетті содан кейін. Соларды мысалға Ақтөбе болғанда 3-ші орын емес, олар чемпиондыққа да таласып қалу бек мүмкін еді. Ол кезде мүмкіндіктер болды, алысқа кеткен жоқ. 3-ші орында, 2-ші орында жүрді ғой. Енді не дейсің едім? Дәл қазіргі Шалекеновпен Ақтөбеде құлдырау басталады. Дәл осылай мен жауап беремін. Ол өйткені сөзінің құны жоқ адам ғой, былайша айтқанда ше. Сөзінің құны жоқ адам. Өзінің аузынан ешкім тартып алған жоқ. Чемпион боламыз деді, кубокты аламыз деді, суперкубокты аламыз деді, топқа да шығамыз деді, иә? Ямаль сияқты болыпты енді. Ямаль сияқты болған екен ғой, кішкене артық істеп қойған екен, енді ойын көрсетті ғой барлығы. Енді жақсы, енді басқа қай командалар, сосын маусымда бір өзіңіз үшін жаңалық болған, өзіңіз күтпеген команда бар ма осы? Маусым басталатын кезде. Мен жеңістім саған, мен соңғы жағында жүретін шығар, жаңағыдай премьер-лигада қалу үшін күресетін шығар деп ойлағам негізінде, жеңісті. Бірақ тәп-тәуір ойын көрсетіп, жаңа бапкер келгеннен кейін. Масқара келді негізі, Демченко келді, содан жеңіліс дегенді көрмеді ғой негізі, енді арасында бір-екі жеңіліс болды, қалған бәрі. Ыстықты да, суықты да көрсеткен бір команда бар. Оқ жетпес. Иә.
жақсы бастады, иә. Дәурен Жұмат, Моңғол 11 голмен. Ферапонтовпен күшті бастады. Ферапонтовты шығарып жібергені, жұмыстан кетіргені өкінішке орай болды, былайша айтқанда. Сол Перфон енді маусым аяқталды ғой, айта берейікші, ол кісі сол әңгіме рас па айналасындағы бір естідім енді былай бір нақты дұрыс емес ақпарат жоқ. тірліктер жасады деген. Нақты ақпарат жоқ енді, оған да бір қысым болған шығар деп ойлаймын. Ол былай өзі жақсы тактик, жақсы өзінің жұмысының маманы. Жастар құрамасына барып U21-ге уақытша міндетін атқарып. Өз жұмысының маманы, шебері, бірақ басқа бір интригаларға келген кезде әлсіздік көрсетіп қойды деп ойлаймын. Дәл осылай жауап беруге болады деймін. Ал Қайрат Нұрдәулетов өкінішке орай ол кісіге негізі бапкерлік мансабын қою керек. Шыны керек сөз. Болмаса, егер соңына дейін бапкер болам, дәлелдеймін дейтін болса, онда ол шетелге барып оқып, жаңағыдай тәжірибе жинақтап сөйту керек деп ойлаймын. Әйтпесе мысалға Оқжетпес соңғы 5 ойынның 5-ін ұтылып қалды ма, кеше тұрандығын ұтты, мотивация. Ал Перфонт бола берсе маусым соңына дейін онда жақсы нәтиже көрсететін бе еді бұдан? Ол кезде құдай біледі, елім айың 4-ші орын алатын беді, алмайтын беді, шыны керек. 4-ші орында Оқжетпес тұрып та қалуы мүмкін еді. Жақсы ойнап жүрді, өте жақсы. Өте жақсы. Қайрат тұтып алды. Сондықтан да оңай болмайтын еді. Жазда күшейіп алғанда тіпті қиын болатын еді негізі. Басқаларға да. Ақтөбе мен Елімай, мен ойлаймын ол кезде шыны керек, жазда Ферапонтты қалдырып жазда күшейіп алғанда Оқжетпес, ол кезде Оқжетпес 4-ші орын алуға әбден жағдай жететін еді. Ол кезде Ақтөбе шамамен 6-ші орында 7-ші орынға түсіп кететін еді бар ғой. Сондықтан да қателік жасады деп ойлаймын, үлкен қателік жасады деп ойлаймын. Енді бапкер ауыстыру керек па сонда келесі маусымда, егер жақсы өнер көрсетем десе чемпионатта? Енді олар Оқжетпестің мен шыны керек Оқжетпесті қанша жыл білеміз ғой, олардың үлкен мақсат қойғандары алдарына есімде жоқ. Олар тек қана бірінші лигада қоятын шығар, үлкен мақсатты премьер лигаға шығу керек деген. Басқа уақытта олардың үлкен мақсат қойғаны мен есімде жоқ. Кулагиннің кезінде қойды, жаңа білесің ғой, Мұхановты шақырып, жаңағы Ресейдегі Сычевты шақырып, біраз шулатты ғой енді, шыны керек. Сосын Карпович бірлет біраз шулатты. Бір дәуір бастағысы келді енді, бірақ жетпей жүр ғой бірден енді. Енді Ақмола облысының Көкшетау деген енді ондай бір бай аймақ емес қой негізінде, үлкен заводтарда жоқ, қатты бір әкеліп бір заводты мойнына байлап қоя салатын мысалы. Ақтөбеде мұнай газдан бөлек мысалы үлкен АЗХС-тар бар ғой, үлкен заводтар бар да мысалы. Павлодарда бар мысалы үлкен заводтар. Негізі кез келген өңірдің, аймақтың жағдайын шешетін сондай үлкен ұйымдар ғой. Ал ондай нәрсемен Көкшетау. Енді соңғы бомбардирлермен түйіндейікші. Назми Грифши 16 гол, Сәтбаев 14, жаңағы біз айтып отырған Оқжетпес, Жұмат 13 гол соғып үлгерген екен. Бомбардирлік тісінде сіздің ойыңызша бір кім көш бастау керек еді, кімнен үміт артып едіңіз, бір осы жақсы ойын көрсететін шығар маусымда деген сияқты? Биыл жарақат алып қалмағанда Жауап аула біраз гол салып тастайтын еді, 20-ның үстінде. Кеше айтпақшы Қайраттан кетті ресми түрде. Кеше шапанын жауып шығарып салды. Жарақат дегенде ол ойнаймын деп отыр, кеше өзіме сөйлестім мен. Қазақстанда қалатын шығармын деген сияқты. Бір клубтарға бар. Бір клубтар. Демек ол ұсыныс бар деген сөз ғой ол қазір. Бірақ нақты сұрамадым. Ордабасы барып қалатын шығар. Мүмкін қайтадан оралатын шығар. Енді өте сапалы ойыншы ғой мысалға. Сапалы ойыншы, биылғы Қайраттың ойынымен ол негізі біраз голдарды салатын еді деп ойлаймын. Сол жетіспеді ғой сол ойыншы негізі көбі. Мен маусымның басынан бастап сол Жауап ауланы мен үлкен фаворит деп есептедім. Сұрмергендер тізімінің көшбасшысы болады дегенге. Ал Грипшиге келетін болса, ол голдардың бәрін пенальтиден салды ғой. Көбісін басын қойып жүрсе. Анда-санда бір-екі рет алыстан теуіп салғандар бар шығар. Сол енді осы бір қолдан жасалған не сияқты, бір бомбардир шықсын деген сияқты солай ма? Басында да бір сондай. Жоқ, ондай болмайды ғой. Енді пенальтист, штатный пенальтист деген барлық командада бар ғой негізі. Сондықтан да ол ондайды мақсат қойды деп ойламаймын мен. Мен мысалы Назми Грифшидің биыл бір 16 гол салады деген мен де мүлдем ойламадым. Көбінесе жартылай қорғанысқа түсіп ойнайтын ойыншы ғой енді. Шабылғанда сандарыласады. Дастан Сәтбаев қуантарлығы 14 гол, 6 ассист жасаған екен. 20 ұпай ғой енді былайша қоржында. Сол финалдық кезеңде гол соға алмаған, шешуші кезеңде Марин Томасов 12 гол, 9 ассист жасапты. Томасов биыл соңғы маусымы қалай ойлайсыз Астанада?
Жоқ, ол әлі ойнауға қауқары жетеді деп ойлаймын мен негізі. Кешегінің өзінде шауып жүр ғой, голын салып жатыр, техникасы еш жаққа кеткен жоқ. Сосын бір жаймен деп сыпыстар шыға бастайтындай еді ғой негізінде, кететін болса. Ол өз кеткісі де келмейді, айлығы да жаман емес шығар. Сондықтан да Астанаға былай тағы бір жыл қалады ғой деймін. Иә, сонымен сосын аяқтайтын ол шамалы белгілі бола бастайды ғой, әңгімелерді естисің ғой, мен бірақ естіген жоқпын ондай. Сен естідің бе ондай? Жоқ, естімедім, кетеді. Сондықтан да мен кетеді деп ойламаймын. Астана үшін қалғаны да керек оның да. Бәрібір қалғаны керек. Мінезі бар, капитан, сондықтан да керек ойыншы деп ойлаймын. Жақсы, енді Рымбек мырза бүгінгі келіп бізге жаңағы көрермендерге біраз маңызды ақпараттар айтқаныңыз үшін, сауалдарыңызға жауап берген үшін сізге алғысымызды білдіреміз. Жалпы осы 4-ші ма, иә, солай келіп жатырсыз, иә, қателеспесем 3-4 рет біз тұрақты түрде сізді шақырып тұрған болатынбыз. Енді жаңа маусымға енді жақсы бір көңіл күймен аттанайық, енді барлығы жақсы болсын деген ойдамыз. Қайрат әлі Чемпиондар Лигасын жалғастырады. Сондықтан да енді алда ұлттық құраманың ойындары бар, иә. Одан кейін жаңа маусымдар басталды. Ол кезде де бәлкім жаңадан осындай шығарылымдар шығара жатармыз. Сондықтан да сізге рахмет. Маусым бойы осы біздің подкасттың атынан, біздің демеушілеріміздің атынан үлкен алғыс білдіреміз. Жалпы қымбатты көрермендер, енді өздеріңізге осы маусым басталғалы, иә, осы наурыз айынан бері Қазақстан Премьер-лигасын әйтеуір қолдан келгенше барынша көрсетіп, осындай бір жаман жақтар болса айтып, жақсылығы болса асырып, әйтеуір сіздерге жеткізуді өзіміз міндет қойған болатынбыз. Және осы Қазақстан Премьер-лигасы өз мәресіне жетті, аяқталды. Енді алдағы уақытта сіздермен бірге әлем футболы талқылайтын боламыз. Ұлттық құрама бар, Қайраттың Чемпиондар Лигасындағы ойындары бар. Осылайша біз әйтеуір келесі маусым басталғанға дейін сіздерге осындай тың маңызды ақпараттарды, керемет келелі сұхбаттарды назарларыңызға ұсынатын боламыз. Бізбен бірге болғандарыңыз үшін рахмет. Маусым бойы жеңісті күндерде жүздескенше аман сау болыңыздар.